Сәлеметсіндер ме, қымбатты оқушылар? Біз бүгін ұлттық бірыңғай тест сұрақтарымен танысамыз және оны талдаймыз. Сонымен сабағымызды бастайық. Біз қазір 14-ші сұрақты талдаймыз. 14-ші сұрақ былай дейді. Сұйық және газ тектес заттардың қатты және сұйық фазада таңдалып жұтылуы. А. Сорбсия. В. Диализ. С. Сұйылту. Е. Гемодиализ деп беріледі. Енді бізде қанды жасанды тазарту. Қанды жасанды тазарту бүйрек жұмысы нашарлағанда, бүйректің созылмалы ауруларында осы қанды жасанды жолмен тазартады. Қанды жасанды жолмен тазарту үш процеске негізделген. Ол қандай процестер есімізге түсірейік. Бірінші сұйылту. Екінші диализ. Үшінші ол сіңіру. Сіңіруді біз кейбір кезде сорбция деп атаймыз, е балар? Сорбция дегеніміз, ол сіңілту деген сөзді білдіреді. Сонда қанды жасанды жолмен тазарту осы үш процеске, үш үдеріске негізделеді. Сонда бізде бүгінгі беріп тұрған сұрақ былай дейді. Сұйық және газ тектес заттардың қатты және сұйық фазада таңдалып жұтылуы дейді. Әрине бұл сорбция немесе сіңіру деп аталады. Негізі балар, бұл сіңіру кезінде екі зат әрекеттеседі. Біреу адсорбент деген сіңіретін зат. Сонда екі зат әрекетке түседі дедік. Сонда біреуі адсорбент сіңіретін зат, екінші адсорбат. Адсорбат балар. Бұл адсорбат дегеніміз балар. Бұл сіңірілетін зат. Сонда екі зат әрекетке түседі, сонда сіңіру кезінде екі зат әрекеттеседі. Сонда қанды жасанды жолмен тазартудың үш процесі бар. Бізден сұрап жатқан процес ол сіңіру немесе сорбция процесі. Екінші, 15-ші сұрақ былай дейді. Қансыз диабеттің ең қауіпті салдары қандай? Бірінші, организмнің сусыздануы. Келесі, мидың ісігі пайда болады, күйзеліс пайда болады, бұлшық ет түйіледі. Әрине, бұл жерде организмнің сусыздануы. Сусыздануы. Организмнің сусыздануы. Енді гипоталамус
да білеміз, е? Осы гипоталамусты, гипофизді жүйе болады. Осы жүйенің бұзылуы әртүрлі клиникалық көріністермен сипатталады. 1674 жылы Томас Уиллис деген кісі, диабетті, қанты диабет, және қансыз диабет деп екіге бөлет балар. Екіге бөлет. Сонда қансыз диабет дегеніміз не? Бұл жерде қансыз диабетті, бұл гипоталамустық түрі деп аталады. Бұл антидиуретикалық гормонның мүлдем жетіспеуіне негізделген болады. Антидиуретикалық гормон дегеніміз не? Антидиуретикалық гормон ол вазопрессин. А вазопрессинді қай без өндіретін еді? Есімізге сүрекші, ол біздің миымыздағы гипофиз өндіретін. Естеріңде болса, гипофиздің гормоны вазопрессин. Осы вазопрессин антидиуретикалық гормон деп аталады. Сонда осы антидиуретикалық гормонның мүлдем жетіспеушілігіне негізделген, оны біз қансыз диабет деп атаймыз. Осы жетіспеушіліктің салдарынан организмнің сусыздануы пайда болады. Сонымен қантты, қансыз диабет деп айтқан, оны екіге бөлген кісі ағалым кім екен, ол 1674 жылы Томас Уиллис деген кісі бөлген екен. Енді бізде 16-шы сұрақ, е, балар? 16-шы сұрақ. 16-шы сұрақта былай дейді. Цитрусты дақылдар, лавр жапырағында көп болатын иісті заттар. А. Боверин. В. Эфир майлары. Одан соң өсімдіктің сүті. Одан кейін С варианты гиберелин. Енді бұл жерде бізде бөліп шығарушы ұлпалардан шығатын бөлінділерді айтып тұр. Әрине, бұл өсімдіктердегі бөлінділер. Өсімдікте бөлінділерде естеріңде болса, сүт жолынан өсімдік сүті, немесе эфир майлары, шайыр, е, осылар бөлініп шығады. Енді бізде бұл жерде дұрыс жауабы эфир майлары. Эфир майлары. Балар, эфир майлары қай өсімдіктерде көп болады дейміз? Әрине, цитрусты дақылдарда, мандаринде, лимонда, апельсинде, лаймде эфир майлары көп болады. Егер де біз апельсинді немесе мандаринді қолымызбен қысып, оған сіріңкені жағатын болсақ, ол лап етіп жанады. Ол не себепті лап етіп жанып тұр? Ол жерде эфир майларының көп болатындығын көрсетіп тұр. Е? Одан басқа, эвкалипттің қабығында, эвкалипт Австралияда өсетін ағаш екенін білесіңдер. Осының қабығында, одан кейін бұлар лавр жапырағында эфир майлары көп болады. Эфир майлары қазір қай жерде қолданады? Парфюмерияда қолданылады, дездерінде болса. Фармакологияда қолданады, және кейбір кезде аспаздық өнерде де, аспаздық, яғни тамақ істегенде де осы эфир майларын қолданады. Эфир майлары өсімдіктерге қандай пайда келтіреді деп ойласыңдар? Ол өзін жейтін ағзалардан қорғану үшін эфир майларында шығаруы мүмкін. Сондықтан міне өсімдіктің бөліп шығарушы ұлпалары бөлетін заттың бірі осы эфир майлары екен. Бұл тағы да айтам, эвкалифттің қабығында, лавр жапырағында, цитрус дақылдарында өте көп бөлінеді, кездеседі. Міне балар, біз бүгін 14-ші сұрақты, 15-ші сұрақты, 16-ші сұрақты талдадық. Сендерге түсінікті деп ойлаймын. Келесі сабаққа дейін сау болыңдар.